Сәлеметсіз бе, құрметті көрермен? Менің есімім Ағзам Қайрым. Бүгін біз химия пәні атомда электрондардың таралу жайлы айтатын боламыз. Жалпы атомдағы электрондардың таралу. Атом бізде қазір күнделікті өмірде тірі ағзаларда, өлі ағзаларда, тау жыныстарында болсын, адамдарда, өсімдіктерде, мысалы қарапайым өзіміз көріп жүрген парталар, орындықтар, немесе тағы басқа кез келген заттардың негізгі бірлігі болып табылады атом дегеніміз. Ал енді бізде белгілі бір уақыттарға дейін атом ең кішкентай бөлшек болып есептеліп келді, яғни атом бөлінбейтін бөлшек. Мысалы бізде молекула атомдардан құралса, ал атомдар ол бүтін бөлшек деген сияқты қағидат бар болған ғылымымызда. Енді уақыт өте келе атомның басқа бөлшектері бар екені анықталды, ал бүгін соның бөлшектері жайлы, атомның құрылымы жайлы қысқаша айта кететін боламыз. Жақсы. Келесі. Атомның құрылымының алғашқы түсінігі. Мысалы бізде Томсон атты ғалым 1897 жылы өзінің тәжірибесі негізінде атомның құрамында электрон атты бөлшектің бар екенін анықтады. Яғни оның нәтижесінде ол атом бөлінбейтін бөлшек туралы ұғымын теріске шығарды. Яғни ол атомның құрамында электрон атты бөлшектердің бар екенін айтты. Мына суретте өзіміз көріп тұрғандай мына жасыл түсті бөлшектер, бұл бізде сол жаңағы электрондар болып табылады. Ал енді қалғанына нейтрон, протон жайлы, орбиталь жайлы ұғымдарды келесі слайдтарда айтатын боламыз. Жалпы одан кейін бізде атомның тағы басқа бөлшектері жайлы Резерфорд алғаш өзінің ғылыми ашуларын жасады. 1911 жылы ол алтын фольга эксперименті арқылы атомның құрамында ядро болатынын анықтады. Яғни біз мына жерде суретте көре кеткеніміздей мына қызыл көк бөлшектер тұрған дөңгелек шеңбердің іші жаңағы осы шеңбердің бар екенін, яғни атомның осындай ядросы бар екенін анықтаған болатын. Ал енді осы ядроның анықтау нәтижесі негізінде ол атомның жаңағы протоны немесе нейтроны анықтауына жол ашқан болатын. Жалпы одан кейін бізде өзіміз көріп тұрғандай атом бөлшектерінің бәрі бір уақытта қатарынан ашылмаған, олардың жаңағы ашылу кезеңдері уақыт-уақытымен болған. Мысалы, мына кестеге назар аударсақ, атом құрамындағы бөлшектердің сипаттамалары. Мысалы, біз айта кеткендей, Томсон 1897 жылы, ал Резерфорд 1919 жылы өз ғылыми ашуларын жасады. Бірі электронды ашса, екіншісі протонды ашты. Ал нейтрон бізде кейінірек 1932 жылы Чедевик арқылы ашылады екен. Бұлар негізгі айырмашылығы бізде әрқайсының өзінің массасы болады, бір-бірінен айырмашылық жасайтын және зарядтары болады. Мысалы, электронның заряды теріс болса, протонның заряды оң, ал нейтронның заряды бізде нөлге тең, яғни нейтральды болып табылады. Яғни бұл нені білдіреді? Бұл бізде демек атом бөлінбейтін бөлшек деген ұғым қағидат қате болған, және атомның өз ішінде бір-біріне ұқсамайтын дербес бөлшектері бар екенін біз осы негізде анықтаппыз. Жалпы келесі бізде осы жаңағы өзім көрсете кеткендей мына жасыл кішкентай шарлар орналасқан сызықтар, бұл бізде деңгейлер, электрон қабаттары, электрон бұлттары деген сияқты атаумен аталады, әртүрлі орбитальдар деп те атайды. Жалпы әр орбитальдің бойында сиятын бізде белгілі электрон көлемі болады. Мысалы, K, L, M деген сияқты. K қабығында мысалы бірінші қабатта максимум, яғни ең көп дегенде 2 электрон қана орналаса алады. Одан кейін жаңағы 8, одан кейін 18 деген сияқты. Ал егерде бізде жаңағы қабықтың ішінде нақты қанша электрон орналасатыны белгісіз болса, біз мына 2n квадрат атты формула арқылы анықтай аламыз. Яғни өзіміздің электрон қабығының санын жазу арқылы қабатқа қанша электрон сиятынын толықтай анықтай аламыз. Одан кейінгі бізде қазіргі кванттық модель Шрединг толқындарының теориясы. Жалпы бізде электрондар жаңағы өзіміз айта кеткен орбитальдарда немесе электрон орналасатын жаңағы бұлттар деп те айтып жатады, мысалы. Соларда орналасатын айта кеттік. Ал енді оның қалай дәлелденеді десе, бізде Шредингердің толқындық функциясы арқылы дәлелденеді. Яғни бізде жаңағы электрон кішкентай бөлшектері мына деңгейшелерде белгілі бір орында орналасқан емес. Олар
яғни белгілі бір аймақтарда уақытқа тәуелсіз көлемде жүреді. Яғни мүмкін аймақтарды біз орбитальдар арқылы белгілейміз. Яғни мысалы мына жерде айтыла кеткендей, электронның орны және импульсі бір уақытта нақты болмай ықтималдылыққа негізделген. Яғни ықтималдылық негізінде біз көрсетеміз. Жаңағы орналасқан орбитальдар мысалы S, P, D, F орбиталдары әртүрлі пішіндер және көлемдерде орналасады. Мысалы S орбиталі бізде шар күйінде болса, P орбитальдар бізде гантель күйінде, D орбитальдар қос гантель күйінде деген сияқты. Яғни бізде олардың құрылымы, пішіндері үлкейгеніне сай, электрон көлемі артқанға сай не істей береді, күрделене береді. Кванттық сандар. Бұл кванттық сандар жайлы мысалы жаңағы энергетикалық деген негізі орбитальдар, магниттік және спин кванттық сандары мен сипатталады дейді. Бұл ұғымдарды біз кейінірек келесі тақырыптарда толығырақ қарастырамыз. Әзірге таныссақ жеткілікті. Жалпы революциялық идея және мен айта кеткендей, электрондар нақты орбитальда емес, ықтималдылық бұлтында орналасқан. Яғни электрондар бір жерге байлаулы немесе темірқазық секілді қағылып тұрған жоқ. Олар белгілі бір аймақтарда хаостық түрде сол аймақтың ішінде қозғалатыны анықталды. Ықтималдылық негізінде, яғни одан кейін электрондардың таралу және химиялық қасиеттері. Бізде валенттілік ұғымы бар. Мына суретке назар аударсақ, бізде мына жұлдыздар секілді көк түсті шырақта жанып тұрған нәрселер, бұл жаңағы электрон бұлттарында, орбитальдарында орналасқан электрондар болып табылады. Бізде мысалы атомның соңғы қабатында, электрон қабатында орналасқан электрон санына қарап біз валенттілігін анықтаймыз. Мысалы натрийді немесе сутекті алсақ, олардың соңғы электрон қабатында бір электроннан орналасқан. Бұл нені білдіреді? Бұл бізде бұның валенттілігі бір дегенде білдіреді. Яғни Менделеев кестесіне назар аудару арқылы біз тобына, периодына қарау арқылы жаңағы атомның көптеген сипаттамаларын анықтай аламыз. Мысалы периодына қарау арқылы біз қанша электрон қабаты бар екенін анықтаймыз. Мысалы натрий 3-ші периодта орналасса, оның 3 электрондық қабаты бар деген сөз. Ал тобына қарау арқылы біз оның құрамында жаңағы қанша соңғы валенті бар екенін анықтай аламыз. Яғни соңғы валентінде электрон бар екен. Енді бұның бәрі 100% не емес, кейде исключение, яғни ережеден тыс элементтер болады, онда ескеру қажет. Жалпы бізде соңғы қабаттағы электрондардың толық болуына немесе толық емес болуына байланысты реактивті элементтер, инертті газдар деген топтар пайда болады. Реактивті элементтер, яғни жаңағы мына электрон жүретін бұлттар, электрон аймақтарында бос орындар болған кезде бұл бізде реактивті элементтер. Ал керісінше толық болған кезде, мысалы жаңа біз айта кеткендей, кей қабатта максимум 8 немесе 18 электрон болады. Сол 18 немесе 8 электрон толып тұратын болса, онда бұл бізде жаңағы инертті газ, яғни электрон қабатының толық екенін көрсетеді. Қорытынды. Жалпы қорытындылай келе біз қандай қорытындыға келеміз? Атомдағы электрондардың таралуы туралы ұғым немесе бұл зерттеулер бұл ғылымның іргетасы болып табылады. Әсіресе мына физика, химия ғылымдарында жаңағы атомдарды тереңірек және олар жайлы көптеген ақпараттар жинау өте маңызды болып табылады. Одан кейін қазіргі таңда бізде атом ғылымдары осы көптеген технологияларда, материал тану, фармацевтикада көптеген бізге мүмкіндіктер ашып жатыр. Ал енді болашаққа келетін болсақ, болашақта бізде атомның құрылысын одан ары тану немесе атом жайлы өзіміздің білімдерімізді арттыру өте маңызды болып табылады. Неліктен? Өйткені бізде күннен күнге биологияда да, физикада да, информатикада да, химияда да, математикада кез келген ғылым саласында нанотехнология күннен күнге қарыштап дамып келе жатыр. Яғни бізде болашақта атом жайлы ілімнің біз үшін өте маңызды болатынын осы жерден қорытынды жасай аламыз. Жалпы осымен бүгінгі тақырып тәмам. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.